Непалда толасы жауған нөсерге сырнен селдір жүрді. Соңғы мәліметтерге қарағанда табиғи апаттан 23 адам қаза тапты. Мемлекеттің ішкі істер министрлігінің мәліметіне қарағанда қаза тапқандар елдің әртүрлі өңірінен. Тасқыннан қала көшелеріндегі су белуардан келді. Тіпті жүздеген үйді шайып кеткен. Кей елді мекендердің тұрғыны қауіпсіз аймаққа көшірілді. Сондай-ақ Биретнагар шаһарындағы әуежай жұмысы тоқтатты. Маранка ауданында тасқыннан кейін үш қарт кісі түгелі жоғалып кеткен. Жергілікті билік табиғи апаттан зардап шеккендерге көмек беріп, жоғалғандарды іздеу үшін полиция мен әскерилерді жұмылдырды.